Әке деген кім? Аяқ киімін киіп, үлкендігінен сүрініп жығыласың. Көзілдірігін тағып, мен әкемін дейсің. Мәшинесінің кілтін қоймай сұрап алып, рөлге қолың тигенде өзіңді үлкен сезінесің. Болмайтын сұрақтар қойып мазалайсың. Жұмыстан шаршап келгенде алдынан шығып, маған не әкелдіңіз дейсің. Күннің ыстық суығымен жол кептелістері болса да, дүкенге шығып, өтінішіңді орындауға тырысады. Өзге балалардың алдында оны мақтан етесің. Ал бүгін ескі мода деп киген аяқ киімін кимейсің. Көзілдірігіне мүлде көз салмайсың. Кезінде достарыңның алдында мақтанған киімдерін, тұтынған заттарын, мәшинесін қазір менсінбейсің. Жүріс-тұрысын, қылықтарын жақтырмайсың. Оны достарыңа көрсетуге намыстанасың. Кешіксең уайымдайды, уайымдағанын саған білдірмейді. Телефон соқса ренжисің. Кеш келсең жанашырлықпен ұрсады. Жауап қайтарасың. Даусыңды көтересің, үнсіз қалады. Сенен қорыққаннан емес, күтпеген соққы алғандай әсерде қалады. Кеше бала едің, мойнына көтеретін, бүгін сен одан биіксің. Кеше сөздерден қателесіп, әріптерді шығара алмайтын едің. Бүгін әкеңді сөзден шатастырып, сөз қайтарасың, алдын орайсың. Ұмыттың, қанша жиренсең де ол сенің әкең. Балалығыңды, білместігіңді, тентектігіңді көтеретін. Бүгін оның қарттығын, аурушаңдығын көтер. 9 ай бойы дүниеге келгеніңді күткен еді. Туылғаныңда қуанышпен қарсы алып еді. Енді оған қабақ шытып, кетуін қалау көргендігіңнің дәлелі емес. Болып толып, өскендігіңнің белгісі емес. Байқа, әке шешеге не істесең, бала шағаң саған соны істейді. Адам ата-анаға көрсеткен ісінің пайда зиянын бұл дүниеде көрмей өмірден өтпейді.